Тэгин жаа жаа бид толгоо батар. Бид бит мэгийн талаас тэрп. Би малдын цэц үзэ бом. Болма. Аск бэр референдум жасаж ирсэн чи тахи. Кол көтөрөмсөн. Так фишти жаман болсон бүлэ ба. Азакин камацда кишид бразап болт камит жаман камит маган гацда. А жахтар батыр ээ. Азакин айткан гой хойно хойно дөрэй. Бомайт бүлэ. Элэвэз жазу тотот. Элэвэн па болда естэдэн. Месседж жеттэн. Ассаламу алейкум. Бүгінгі татыбының келесі. Бүгінгі татыбының кезекті шығарылымы. 56-шы шығарылым, қателеспесем, 56-шы шығарылым. 56 шығарылымға әр подкаст шыдамайды, бірақ дегенмен де біз осында бір кезекті бір демалыстан кейін біз күшімізді жинап отырмыз. Бүгінгі біздің состав, сіз үйреніп қалған составқа ұқсайды, бірақ қасымызда Дамир мырза бар. Дамир мырза бүгін Мейірбек мырзаны алмастырып отыр, өйткені Мейірбек мырзаның бір жақыны ауырған екен, сол жақынына бару мәжбүр болды. Міндет қой енді зиярат ету деген сияқты, сол кісі кетті. Сондықтан оның орнына біздің Дамирымызда. Дамирымызда жалпы SBS-тің кезінде жұмыс істеген, қазір біздің Қазақстан нейротрекинг институтында өнімдерге жауап береді. Сертифицированный халықаралық ICF бойынша коуч, дипломированный психолог. Москвада оқығанбыз, екеуміз бір институтта оқығанбыз. Тайырымызда танисыздар, Азамат мырза, бұл кісі де сертифицированный коуч. Кітаптан авторы. Арамыздағы бәрі жақсы, единственный минус бұл кісінің кітабы жоқ. Әзірге кітабы жоқ, кітап болмай қойса қойсын, біз барамыз, бұл кісінің кітабы, сіз менен кітаптың идея алсаңыз, бұл кісі маған идея береді. Қазір біздің өнім бүкіл біздің клиенттерге қызмет беретін бөлімнің басшысы. Осы кішігім танысайын деп отырмын, бірақ бүгін Тайырымызда білесіздер, өзі кішкене сәл наймандығы бар, өзінің табиғаты бар, өзінің елі бар. Жай-жай билікті қолға алып жатыр. Мейірбек неқтан бастаған, сосын жай-жай келіп, қазір Мейірбек мырзаның орнына отырды. Енді отырғаннан кейін бұл кісінің подкасты бар. Сіз қателеспесем, журналистика саласындағы білдей опытыңыз бар адамсыз ғой. Бар. Жұмыс істеген бұл кісі. Сондықтан бүгінгі біздің подкасттың жүргізушісі, модераторы Тайырымызда. Бұл Тайырымызда құттықтаймыз. Бісміллә деп бастаймыз. Бісміллә. Қазір ойланып отырмын басымызға, қандай тақырып көтерсек деп. Бір енді подкаст ТТБ-ның да негізгі артықшылығы сол ғой. Менің ана сіздің Америкада машина BMW-ын шағып, артына заттарыңызды ұрлап кетті ғой. Біз как раз қасыңызда болдық қой сіздің. Мәкен екеуміз тұрмыз да, не деп айтарымызды білмейміз. Бір қолдағымыз келіп тұр. Сіздің көзіңізше болса да, иә? Иә, көзімізше болып отыр да, и Америкаға бардым деген сөз ғой. Не, анда қалай қолдау білдіру керек, қолдау білдірсең ұнамай қала ма деген сияқты, бір наоборот ана бір ашып жатқан жерін наоборот тырнап жібересің бе деген сияқты бір эмоция туды да, сол бит білдіре алмадық. Сол кейін біткеннен кейін бір екі күннен айттық қашымызда деген сияқты. Вот осы нәрсе мысалы бір адамдарда бір қайғы болып жатады, или бір адамдарда қиыншылық болып жатқанда қалай эмоцияны білдіру керек, или жалпы білдірмеу керек пе деген сияқты бір осындай ойды қозғасақ деген ой. Бүгін тақырып әдемі тақырып. Маза кезге қаламайды. Оғанда қиын вообще эмоция анау. Көңіл айту ғой, ұялам ба, қысылам, мүмкін болса бір айтпай жоқ, бірақ айтуың да керек ше. Баруың керек. Иә, иә. Бүгін өткенде ауылға бардым да. Сол кезде мұғалімдерімді іздеп жүрмін, сосын сақшы деген әпкем бар. Апайым болған, қазір 75-те. Сол апа ғой енді. Математика пәнінен сабақ берген, өте қатты құрметтеймін, жақсы көремін ол кісіні. Сақшы көріп отырса, немересі көріп отырса, немересі бізді көреді ғой, мен үшін бірге сәлем айтамын. Енді 2000 ойлаңызшы, мен примерно 98-ші жылдары, менің көзде примерно плюс минус 4-5-ші қалса, енді может 2000 жылдары жетпей, 99-ші жылдары. Сол кісі, ол кісі 50-де, қазір енді 75-ті болса, 50-де ғой. Сол кезде ол кісі барған ба, чөтке майна көрім жүретін біз ба. Сол кезде? Сол кезде, чөтке майна, андай, әлі мен, енді көзімде ана, қақпа кем ғой бұрысшы, мен ондай майна көр көрмегенімді, мен ауылда енді деген ерекше болатынды. Әдемі. Енді үлкен кісіге бір жағынан, бір жағынан да. Жоқ, асада. Асада. Кауткенде барсам, әлі маникюр жоқ енді, бірақ әдемі тырнақтар, ухоженный, иә. Сол содан мен қолға мен қатты қараймын да. Бұл біріншісі, сонда жақсы көретін әпкем. Барып мен шапанымды жауып, қолдауын көрсетіп, гүлімді алып, кішкене сыйлығым бар, барып берейін десем, мектеп кіріп шықсам, оказывается, сақшы әпкенің баласы қайтыс болды. Вот, әлі 40 болмаған әлі. 50 жаста. Мұрат деген баласы жүректен кеткен екен. Естідім. Енді мен алысынан келіп тұрмын, кірейін десең,
кіру керек қой. Ал бір яқта гүлін талып кетіп барған сен тоже бір түрлі да. Бірақ барман десең кен кеп тұрсың, жақсы көресің, сыйлайсың. Осы кірдім, сөйтсем енді қайтқанда бір 20-30 күн болған шығар. Бізде енді Жамбылда бізде бейсенбілік дейді ғой, Шымкентте пятница күн, четверг күн берсе, біз жақта жұма күн береді. Жұма күні осы Құран оқытады бір 40-ына дейін. Барсам үйіне барсам үйінде жоқ екен. Сен айтты ана баласының үйінде деді. Ана қалан ауылдың басына бардым, сөйтсем есігін ашып қойған, енді көңіл айтқан сияқты ашып қойған. Енді бір түрлі да енді, бірақ бір жағын сағынып тұрмын. Көрмегеніме почти 20 жыл болды. Қиын десем мынандай болып тұр, соны барсам бір баланы тауып алдым. Мен танитын тұрған ауылда. Бала жаңағы қайтыс болған кісінің баласы келді. Сол мамадасын. Сақшып көшті ме дедім. Ей, осы деді. Мен осы кішігірім сыйлығым барады. Қалай келсем болады екен деп. Мен ана білмедім баласы екен бір. Бұл жүрген көріп тұр енді ана болады ғой, сөйтіп хозяиндар ше. Жас жігіт көрініп тұр да. Сосын айтты бір әуелі бір көңіл айтып шықсаңшы деді. Сосын кірдім, көп әпкетім сақшап келіп осылай. Артық айлы болсын, енді сіз мен білген жоқпын. Білсем басқаша келеді, бірақ мен бүйтіп келіп едім әшін. Сөйтсем бір кішігірім сыйлығым бар еді, қалай берсем бола ма деген қуаныш еді. Әкелсең әкелдің көңілімізді бір көтер деп. Сосын барып сыйлығымды әкеліп келдім деп сыйлап бердім. Сөйлесіп отырмыз енді, ана мектепте айтқан ұнайды, ұнайды. Ана ғой енді, мен қуаныш дейді. Баланы жоғалтқан қиын екен дейді. Сонымен сөйлесіп, бірге бетеді ғой. Енді мен жақсы көреді, естіген қуаныш дейді. Мен жұбатшы дейді. Енді қайтқанда уже 20 күн қанша күн болған, жұбатшы мен дейді. Қуаныш. Мен де жүрегім қашап тұр, жұбатшы мен дейді. Жылап отыр. Не деп айтатынды білмейсің ғой, анықташысың. Барым да, сосын бір кез отта шай келдім. Не дастархан жайып тұр ғой. Сосын уже келіндер шай келді. Сосын барып, мен Құран оқиын дедім. Сосын жарайды деп, сосын шақырып қасында балаларым бар, кіргізіп. Анау қасымда думан видео түсіру керек еді, ол қашып кеткен ғой, жоқ қой енді. Ауырғандай. Ауыр ғой? Ауыр. Думан жоқ қой сол. Кіргім келмейді ондай жерге. Шақырып кірдік. Сосын Құран оқыдым. Сосын енді ал қуаныш не дейсің деді. Тура анау Абай мен Құнанбайдың арасында әңгімесі тоқтап отыр да. Сосын айттым, мен сақшып кетедім. Мен осыдан 1-2 жыл бұрын Африкаға түскенмін. Енді клинический смерть деген болған менде бір жарым сағат. Мен өлімді енді көріп, періштелерді көрдім деп айта алмаймын, бірақ кішігірім сезгем. Бірақ дедім, маған бір қатты қиын болған жоқ, қасымдағы бауырларыма қатты қиын болды дедім да. Көрген. Травма сиретіледі деген болды дедім. Арттан қалған адамға қатты кетеді да. Тас түскен жерін ауыр дейді. Сіз маған айтып отырсыз, мен жұбатшы деп іштен сақшап кетедім. Мен сізді жұбатып беремін дедім. Мен сізге көз баспаймын. Өйткені дедім, елдің бәрі сізді и так басқан шығар. Негізі мен сізге просто дедім. Қайғыңызға ортақпын деп едім. Сақшап келді, жіберді ғой, несін жасты. Әке, қайғыңызға ортақпын. Жылағыңыз келсе жылаңыз, мен психологпын ғой дедім. Жылағыңыз келсе жылаңыз дедім. Жылап алды, құшақтасып, Құранды оқып, әдемілеп сүйісіп, бетімді сүйіп, шаршап кеттік. Мен ауыр болды, бірақ мен ойымша ең дұрысын істеген сияқты көрініпті маған, сосын сақшап келді, жақсы. Құдай қаласа жақсы болсын. Эмоцияны жіберу керек дейсіз ғой сонда. Иә, осы кезде бізде проблема в том, что анау эмоцияны шыдай алмай тұрады ғой, эмоцияғашы шыдай алмай тұрады. И шыдай алмай тұрған кезде мысалы азекең эмоция болса, мысалы үшін айталық, кеше там туысқандар баласы ент түспей қалды. Неге түспей қалды? Нишқа ктлға нишқа түспей қалды. Не ғой, ыңғайсыз ба? Енді қалай, біртүрлі атмосфера ғой. Иә, бір туысқан түскен, бір туысқан түспеген де, еще екеуінің бәрі бір туысқан, біреуін енді біреуіне келіп құттықтау керек. Құттықтан десең мына жақта мынандай болып отыр. Енді ыңғайсыз жағдай ғой енді. Мына жақта жоқ, ештеңе жоқ, кейін түсіп кетесің дей саған кәне сүйіп келіп тұр. Өйткені ата напряжениені шыдай алмай тұрсың. Иә. Бірақ негізінде оның ішімен кішігірім қайғы ғой. Мысалы үшін інім Дархан бірінші жылы біз колледжге түспей қалған кезде кімнің несін, ол кезде Мейрамбек Беспаевтың ана термелері не еді ғой, хит еді ғой. Терме тыңдап тұрған бір апта депрессия деп жатқан ауылда. Енді оңай білемін де ол қаншалықты оңай емес екен ше. Біз түсіп кеттік та. Ол кейін түсті. Кейін түсті. 10 шығыс деген түсті, 9 деген 10 шығыс деген түсті да. Мысалы үшін, ол білемін де үлкен бір разочарование сол моментте. Сол кезде де мысалы үшін, ана хан барып, қайшысың кісі жаға жігітсің ғой деген әңгіме, өткенде бір видео бар. Бізде и так солай болады ғой негізі. Иә, солай ғой. Өткенде бір видео бар. Өткенде біздің бір боксерші ұтылып қалғанда, неде полуфиналда ұтылып қалған. Жылап отыр, 18 жасар қыз.
Анау Қазақстанда бәрін жеңген ғой өзің білесің. Отырып қалған. Жылап тұр ана қыз. Ана кім бидет журналист. Сол не салса барша, болған жарса видеоны ша. Бидет. Ештеңе жоқсың, спортсменсің ғой сен. Спортсменсің сен. Тимур боксерсің. Ештеңе жоқ, кім не кетпе, не кетеді. Анау бағыс қайғырып тұр енді. Алған енді арманы енді ол. Анау бағыс жылайды. Анау жылайды десе эмоция шығармайды. Вот қалып кетеді да, осы негізі ше. Вот сол кезден бастап мен жаңағы ана жақта бар просто ойқор. Қалайсың? Жақсы оқытсың ба? Не сезініп тұрсың деген әңгіме ғой, болтысың ба? Жайды анау. Айтады. Вот біздікілер ана аузын жауып тастаған кезде тос тыныш. Қалай болтысың деп. Айтады, бөлінеді. Түсінбейді. Ха? Жаңағы күшті ғой ше, сіздің анау. Мен ортақпын деген. Болды ғой. Ең дұрыс сөз. Енді бұл жерде қаншақты айтуға келеді, келмейді. Енді біздің дәкең қожаның опыты. Бұл тақырыпта опыты бар деп айтайыншы, өйткені бұл кісінің баласы да қайтты, өтті ол темадан. Ауырып қайтты енді, бірақ маған дайын болғанымен де дәкеңнің жақсы сөзі бар. Не деп айтасыз дәке? Мен білдім дедіңіз, ә? Қалай? Баланың қайтатын дайын болдым ғой мен дейді ғой. Мен моральна дайын болдым ғой. То есть туылғаннан негізі жаңа 6 айлық болып туды и туылғаннан со денсаулығымен өзі туылғанда өзі 5 ай ма 6 ай ма вакуумда жатты өзі. Яғни вакуумда жатқанда 900 граммдық баланы көру вообще мен анау бірінші рет ондай көрмегенсің ғой. И ана жақта бір бүкіл аузын мұрны бүкіл қандай не бар бәрінен нелер тығылып тұр да андай нелер аппарат. Бірінші көргенде вообще шошып кеттім мен, мына адам бола ма болмай ма депші. Кейін адам болып неғып кеткеннен кейін уже бір жасына барып жаңағыдай диагноз анықталды, сонымен алыстық, арпалыстық. Бірақ осы 5 жасқа келіп қайтты ғой. 5 жасына дейін мен өзімді андай морально бұның андай бұл баланы кетсе де кетпесе де бәріне дайын болдым да. То есть өйткені ойымда отырып алып андай прорабатывать еткенде сценарий не қылатын да, қалай болады, қалай болады, не болады, қандай болады дайын. Бірақ жеме-жем келген кезде психика олай жұмыс істемейді екен вообще. Вообще өйтіп жұмыс істемейді да. Вообще удар. Сол периодта біздің Ақбаржан ханның папасы қайтыс болды. Сол периодта апта салып. Одан кейін барып сондай бір периодтар болып қалды. Қайғылы жағдайлар. Сосын бір танысым, бір клиентім күйеуімен ажырасу процесіне кірісті. Мен ойлаңыз менің өмірімде. Таймамыз бір бауырым, жаңа өзіміз жұмыс істейтін команда мүшесі бауырым. Ақбаржан ханым енді бауырым деген келмейді ше, жақын адам мен үшін. Біз команданың үлкен бөлігі. И клиентім бар, енді үш не болып отыр да, үш жаңағы оңай емес процесс. Мен ата көріп отырмын. Сол кезде мен есімде дәкең маған звондады, бірінші қаншаға балам кетті, таңғы сағат 8-де ме, қазір таң намазы оқып тұрған, Ақтауда таңымыз кетіп шығады ғой. Менің бірінші реакциям андай болды да, дәкеңе успокоить етіп қайтамын, классический. Дәке ештеңе жоқ, бала ғой, жәннатқа кіреді, анау мынау бірнәрсе деп кәдімгідей айтты бұл кісі. И байқаймын, білмеймін дәке қалай тиген, ол әңгімені білмеймін. Мен байқамағандай болды да, ана әңгімені үзіп тастағысы келіп тұрды. Мен байқадым өзі. Солай болды ма, ол жоқ па? Или есіңізде білесің, өзіңіз ба? Мен потому что, бірақ не деген хадистер айтты ма? Не деген хадистер, не деген кішігірім аяттар. Ана жақта Әйюп пайғамбардың не жағдайы, Сүлейманның 30 баласының қайтқаны, кімнің кененге айтқан кімнің ақын аты? Сүйінбей. Жоқ, Сүйінбей. Қатарам. Жоқ, қатарған емес, қатар сүймеймін ғой. Айтыста жүр дегенбіз бір түрлі. Кененге кімнің туф кім айтады? Тыдан келішпеді. Жоқ, кененге айтқан несі жаңағы басуы. Басу бәрін не деген әңгіме болды? Мықтыны айттым негізі. Бірақ байқаймын эффект. Жоқ па? Жоқ. Бұл енді тәрбиелі бар ғой, тәрбиесі бар адам ғой. Андай білдірмеді, бірақ мен соны сездім аураны. Сөйтіп мен уже түсіндім, жүн видео жетіп кетті. Сосын кімге айттым? Ануарға ма? Ануар деген біздің бір Ақтауға келгендей эмоцияға берік. Ануардан кімнің дәкеңді жеткізді. Бұл кісіміз Ақтауда неде жұмыс істейді ретте. Жеткізді. Самолет жоқ, билет жоқ, жаңа мынау ұшып кеткен самолет иә. Бұл кісі кеше бағанда жағдай сосын бас деп тұрған жоқ қой енді қалай енді. Сосын Ануар дедім, Ануар билетті ал дедім. Билет үшін бұл кісі жетті енді. Жетті, кетті. Осы ойландым мен бар ғой иә. Ойландым. Сосын бұл теманы жақын бір кісімен не қылдым. Ол кісінің қарындасы, сіңлісі қайтыс болған. Әйел кісі еді тағы. Сен оны айттым, осын осындай болды деп едім. Бүйтіп айтты маған, білесің ба? Қуаныш білесің ба деді. Мен сіңілім қайтыс болғанда деді. Сен де өте біртүрлі негізі не қылғансың деді.
өтті бір түрлі нені успокой бір түрлі болды да мен шымын сен не жоқ дейді а технически дұрыс деп отсың көңіл айтып отсың сабыр тіл деп отсың ақшасын бердің уағыз айтып отсың да технически не жоқ дейді бірақ маған сол кезден бір түрлі сезім болған дейді мен білмеймін не сезім екенін бізде қазақта ең қатты дамыған сезім бір түрлі сезім ғой бір түрлі сезім түрін деген сезім ғой не сезім екенін как раз кешке қарай мен не баратын психологмен терапия барады как раз сол кешке осы теманы шығардым сөйтсе не болғанын білесіз ба оказывается мен өзім үлкен немерем әулеттің апа атам бар сонымен атамның қолында қатты өстім осыны жоқпын атамды қатты жақсы көрдім апамдедім ерке болдым да сөйтіп менің қарындасым азекең дейді ұзатудың үстінде азекеңге біз қыз қарындасымызды беріп жатырмыз соны тойдың үстінде міне той сағат кешкі алтыда екіде қайтыс болады адам атаңыз менің туысқандарым шыққан жолда міне келіп қалған таразға вот жолдан қайтты енді атасы қайтты а мен біз енді қай қарайын десек қонақ келіп қалған құдалар жүр уже мынаяқта уже сен енді анау уже бір күн болса может задний бересің ғой бірақ жоқ уже түсінің ба жоқ уже келіп жатыр уже адамдар и бізге сол нені прикинь бір жағынан атаң қайта қайтып тұр мына жақта той мен әкеме қалай ауыр тигенін мен білмеймін да елестете алмаймын ше білдірмейді еще енді не деп не қыласың енді тойдың үстінде не десең қарындасың кетіп бара жатыр мына жақта жақсы нәрсе ғой енді алтын күйеу балаң бар деген сияқты ғой енді соны біз нені атқарып тойды сол кешке қарай сіздер де бардық қой бірге бірге шықтық та сол келген кісілермен киіндік та киінбейді кейін маусымға неге шықтық атамды жерлеуге барып тағы бір 6-7 сағат жол жүресің и сол кезде мен есімде да мен не біз қайғырамай қалдық түсінің ба енді ана жақта бір жағынан мынау бар бір түрлі де енді не қылдық қайғырдық болды дегеннен кейін 4 айдан кейін менің апам қайтыс болды ол да бір нежданка болды маған и мен ана жерде қорытамай қалғанмын оны қайдан түсіндім білесіз ба апам жерлегеннен бері 10 жыл өзімнің туған ауылыма бармаған ғой мен әкемнің жаңа өзімнің ауылымен аса ғой енді әкемнің ауылына 10 жыл бармаған ғой соның бәрі есіме тұр психолог жылап есіме түсіп сол оказывается проживать етпегенмін сол кезде түсіндім да оказывается мен өзім жақын адамдарымның өлімін проживать етпегеннен кейін біреудікін мен түсінбейді екенмін да біреудің қайғысын түсінбеймін соғысын мен болды сөйтіп келдім дәкең звондап екеуміз 40 минут сөйлестік қой аэропорттан түстім дәкеңе звондым просто мен еще тыңдадым бұл кісі деген жарым сағат не дегеннен кейін болды не бір жарым сағат сөйлестік ана жақта мен уағыз айтып жатырмын 5 минут мына жақта тыңдайсың бір жарым сағат содан кейін рахмет айтып не қылды да сосын келгеннен кейін бәріміз енді қазір отырып сөйлестік сосын дәкең бар уже бұл кісі есін жинаған ақмар жаханым уже есін жинаған ақмар жаханым оңай болған жоқ есін жинаған сол кезде осы тақырыпты не талқыладық қолдау дегенді сол бір рет болды ретрет сол эмоциональный выдерживание деген болды сол кезде біз талқыладық нелер тақырыптарды ақмар жаханмен немен ажырасайын деп жатқан кісі бар соның үшеуін шақырып алып не болды сол кезде ортақ келген нәрсе не болды ғой біз шынымен де эмоцияны қайғы ғой енді ол кезде бұл жерде енді әркімде бір ажырасудағы қайғы ғой енді эмоцияны выдерживать ете алмайды екенбіз деген дәкең енді оған өзінің несін айтар енді өзінің жаңа қалай өткенін басудың сіз қайта ана ең алғаш звондаған кезде сіздің басуыңыз қайта андай максимально мягкий түрі болып қалды ғой басудың түрін мә мен андай мен оған дейін шынымен өзіме андай білмейсің ғой үйге келген кезде көрдім ғой потому что ана үйге келесің әрқайсысы келеді сөйтіп басу айтқысы келеді бүйткісі келеді бірақ мә қуанышымыз андай сен психолог болып кішкене андай ең алғаш жаңа терапевтіңізбен не сөйлеспей жатып айтқан басуыңыз это максимально мягкий басудың түрі болды ғой и мен сол кезде ана үйге келдім жаңағы тура сіз сияқты мен кейін мынаны байқадым да оказывается менде де жаңағыдай атам өлген дүниеден өткенде әжем өлгенде соның балалары негізі мен негізі атам баласымын үйден бәрі фамилиясы қойшыбаев мен ғана әділбаев атам әділ әділбай жалғыз бүйтіп қарап отырсам не атам қайтыс болғанда жыламағанмын не апам қайтыс болғанда жыламағанмын елдің көзінше жыламаймын да жүргем и как раз кейін жаңағы келіп сөйлестік қой сол кезде бүйтіп щелчок келіп жатыр ғой и мен ақтаудан келем, балам таңертең 8-де қайтыс болған мен кешкі 8-де жеттім Алматыға ақтаудан келем. Атырау арқылы ұшып келдің ғой атырау арқылы үйге келем,
елдің бәрі мысалы подъездің алдында тұр, квартираның алдында, и бүкіл туысқандар Алматыға мама кеп қойған, уже Тараздан кеп қойған. Үйде, үйдің ішінде есік алдында балалар, жаңа туысқандар, нелердің бәрі тұр, бәрімен амандасып, 1 грамм көз жас түспейді ғой ана елдің алдында, 1 грамм түспейді. Стойка ұстап алған ғой бит. И бәрі бас ойтады, бас ойтады. Үйге кірем. Үйде мен бір қарындасым бар, двойродный қарым, сол өз андай эмоциональный да. И бәрі жылап атыр, бүйтіп атыр. И анау бүйтіп ұстап алған ғой. И мен оған дейін байқамадым, сол кезде байқадым ше. Бүйтіп ұстап алған ғой. Дамир, сен неменеге жыламайсың, сен балаң ғой, жыласай деп бүйтіп ұстап алған ғой, тартып атыр ғой. Анау өзінің үш баласы бар, әбден қатты тигенмін деген ба. И сол кезде тік кете қалады, вообще жыламаймын. Елдің көзінше бәрімен құшақтасып не қылып. И бөлек жалғыз өзім бөлмеге кіріп қалған кезде пух төгіледі ғой. И сол кезде түсінемін да, елдің көзінше жыламау керек деген бір басып басып тастаған да сол. И кейін ана үйге келген кезде де басудың көкесін көрдік қой неше түрлі. Жоқ, не деп тұрсың, ана жолда баласын енді арт машина салған, апарып көрді Таразға. Қасында бір досы бар. Қара, представь, дайын отыр. Ана жігіт, енді қара, кумут, енді машасын беріп, енді қызмет жасап жатыр, қызметте вопрос жоқ, бар ма? Вообще вопрос. Тараздан келген ғой. Тараздан келген, қазір секіретін секрет, өлдісін өлет, жүрісін жүрет, тұрысын тұрады, бәнісі дайын енді. Дос қой енді. Ана қайсың екен? Жоқ, кішкентай кезден бірге өскен. Бірге өскен, бауыры ғой енді. Бірақ мынаяқты мынау қайғырып жатыр. Сонда айтып отырсыз деген не? Бұл кісі қайғырып жатыр. Ол абсолютно шыдамайды. Шынамайды. То есть енді сол машинесіне жаңағы салып мен Таразға келе жатырмын ғой, екеуміз ақ келе жатырмыз. И жолда уже кеш түн ғой енді. Полный тишина. И анау досым жаңағыдай мен көңілімді аулағысы келіп тұр да. Ана мен тишина. Ниетте проблем жоқ. Андай көңілімді аулап анау әр сөзіне бит ауыр-ауыр бит жауап беріп қоямын. До конца жауап бермейші. И бір кезде түсінеді дәке. Енді түсініп тұрмын, короче, андай қатты сөйлескім келіп тұрған жоқ, не болып тұр. И мен білмеймін дейді да басқа не айтарымды. И мен де ана жақтан бүйтіп ішімнен ойлап тұрмын да, ана мен көңілімді аулағысы келіп тұрғанын түсініп тұрмын. Бірақ ұнамай тұрсың. Маған сол моментте вообще керек емес болып тұрған ғой. Вот максимально керек емес нәрсе маған сөйлеу болып тұр ғой. Болды. Просто үндемей қасында отырған ең, андай айтам болды, ең максимально көрсете алатын ең жоғары дәрежеде негізі көмек, поддержка дейді. Сөйлемей. Үндемей отыру да қасында бірге отыру. Болды. Бірге отыру. А бірақ сол тишина шыдай алмайды, напряжение бұзып қоя береді да. Тишина шыдай алмайды, бұзып қоя береді. Ауыр ғой. Ауыр ғой. Өйткені анау да айтады да, мен де қазір нақтан немен келе жатырмын дейді да, напряжение. Бірақ мен қазір ұйықтап кетемін ба деп қорқып дірілдеп келе жатырмын. Сол үшін бір жағынан сол үшін де сөйлеп келе жатырмын дейді да. Көңіліңді аулағым келіп тұр. И мен де оған айттым, ол жерге проблем жоқ. Андай нормально. И соны айтқаннан кейін барып мен де кішкене жіберді да, бүйтіп мен де қазір ұйықтап кетуден қорқып тұрмын. Өйткені түнгі 12 болып кеткен, там неде. И сол кезде ғана мен тік кете қалды да. А бірақ оған дейін маған көңіл андай аулап отқан нәрсесі андай енді іштен проблема жоқ. Андай ниеттен максимально. Бірақ маған андай керек сол моментте керек заттардың списігін қойса, ең соңында тұратын нәрсе да, сөзбен былай сөйлеу поддержка да. Сол кезде түсінесің да, то есть үндемей отыру қасында, бүйтіп просто отырып, қасында отырып, жаңағыдай ортақпын бірге болды, үндемей. Менде тағы бір нәрсе туып отырды осының жәнегіндей ситуация. Мысалға менде атам қолымда өскен, бірінші курста, енді 11-ші класс бітіргеннен кейін атам кішкене есін жоғалтып бастады, бір тұлға құлап қалған. Бірінші курста маған бауырым бар, нағашым ғой негізі. Сол звондайды да, Тайыр қалайсың дейді, жақсы деймін ғой, атаң өліп қалды дейді. Болды, тұрып қой салды. Бүкіл не осы? Бүкіл эмоция осы. Ананы жек көріп кетемін ғой ана жерде ше. Кішкене күтіп айтса или шақырып ал деген сияқты нәрсе де. Осындай эмоцияларды адамдар қалай проживать ету керек екен? Қалып қалды ғой көбінде осы, бар шығар ма? Жоқ, біз пока неқтан не қылайық. Біз көмек, нағат қараңыз, дәкенге. Ешқандай сұрақ жоқ, потому что бұл кісі қайғының ортасындағы адам. Біз негізі көп жерде қарасаң, қараңыз. Мынау тақырып құрсын, бетаулақ. Бірақ өмір ғой, бірақ бетаулақ. Біз өміріміз деген мысалы сұрады да, кімнен сен жақындарың қайтыс болды дегенде, мен ешкім қайтыс болмаған, Құдайға шүкір, бәрі аман. Сапам атам есіме түсіп кетті да. Біз енді күнде ондай болмайды ғой, мысалы үшін. Бұл жердегі әңгіме мына кісіге емес, мына жақтағы адамға. Иә.
Бұл кісі так елден айтшы өзің несі проживат еді. Вот құртатын ау, кім Ақмар жақам айтады. Сен әкен көрмеген қызықта бала шағаң, енді сендер көрді деген ауыз өт дейді. Жаман ауыз. Оны ойырсыз. Жаман ауыр сөз дейді білесің ба? Ана ұшы, ана неге, может бет, артында қалған ұрпақтарды, дұғада может шығар ба, окей шығар ба, вообще әңгіме деші. Бірақ, страшны сөз дейді Ақмар жақан бар ғой, ана ұшы неге, вообще бар ғой, бір түрлі боласын дейді, ана бір неге, осы бөктің кезі. Сонымен мен сізге қараған формулам, дәкен айтады ғой, бұдан да жаман сөз андай дейді, әлі жақсыңдар ғой деген деді ма? Йо-ма, ең жаман. Тағы не туасың? Мына ең мен ауылға келген кезде мен еще жаңағы әсіресе бұл нәрсені андай жасы келген үлкен қария кісілерден естіген андай бір жағынан андай обидно да осы уақытқа дейін то есть бүйтеді да еш пәле жоқ жассыңдар ғой әлі тауып аласыңдар бала дейді да и анау кәдімгідей удар ғой удар сен балаң дүниеден өтті қайғырып үлгермегенсің әлі проживать етпегенсің десем бүйтеді да е жассың ғой тауып аласың әлі бала белді деген әңгіме а бүйтіп айтқан ғой әжем айтыс болған ғой звондайды да туысқан енді поддерживап жатыр рахмет енді қаншада еді дейді да 80-нен асты ау деймін десем той ғой дейді да ана моментте маған той емес ол ше никакой случай той емес та ол ше жоқ ол сонда енді қара жаңағы қарияның или үлкен кісінің ниетінде грамм проблема жоқ иә вообще проблема жоқ ниеті точно жаман емес бірақ сол ниетті жеткізуде ғой проблема не вопрос ше просто келіп бауырым вот осы ғой мен жаңағы сақшы әпкеге айтқан сияқты ғой айта едім да мен шынымен бар ғой мен түсінбеймін сіздің эмоцияңды түсінгім де келмейді потому что құрсын бет аулақ бірақ менің бар сияқты десам қайғыңыз ортақ келіп тұрмын мен сіздің қайғыңызға болды ана кімнің несі кененге айтқан Оспанқұл ғой Оспанқұлдың кененге айтқан несіндегі ең маған ұнаған сөздер мынау ғой қырық жігіт болып келіп тұрмын саған алдыңа болды не деп көп айтады да қымызымды алып келдім тайымды алып келдім сойға дейді да міне мен қырық жігіт болып саған келіп тұрмын алдыңа болды қайғыңа ортақ болуға келіп тұр вот ең үлкен нәрсе сол қайғыңа ортақ болу да болды негізі ше а бізде сол қайғыға ортақ болғысы келіп тұр ниетте вообще вопрос жоқ бірақ шыққан кезде жеткізуде проблема жеткізуде вопрос болып жатыр да ол вопрос жеткізуде проблема жоқ просто сол состояние сол потому что оңай емес сол нәрсені выдерживать етуші потому что жылайсың маған да мен түсінбі одан кейін мысал үшін мен сол осы историядан кейін менде бір өлімді барғым келмейтін бар ғой бірақ қарасам бар ғой мен мысалы үшін қазір кейбір адамдар бар мысалы үшін андай да по жизни оны мен жақтырмаймын негізі ол адамдарды кейбір адамдар бар есімде по жизни жақтырмаймын ол адамдарды андай қалай деп айтсам болады менің такт этика тәрбие жағынан менің өмірімде болмау керек адамдар бірақ ол кісіді қатты сыйлаймын не үшін білесіз ба помню менің апам қайтыс болған кезде келіп анау нені машинаға несе жатқан кезде әлі қалып тұрмын картинка бар ғой анау көтерісіп ана көрініп тұр анау шын ниетпен көтерісіп жатқан сол картинка қалып кеткен ше содан бері ол адам бар ғой қаншаден жасаған жоқ та бірақ даже қаншаден иттік жасаса бар ғой иә құрмет бар ма аузым бармайды анаған ештеңе деп айтуға вообще ана қалай тілін тістемеймін шықпайды ол сөз потому что менде ол адамға нең көп та алғысым көп ше өйткені менің қайғыма ортақ қара бірдеңе айтқан жоқ ошан уағыз айтқан жоқ ештеңе істеген жоқ просто келіп сенімен не қылып ана жақта айтқан адамдардың ішінен ең аз сөйлеген сол адам бірақ ең қатты есімде қалған кім атаң апаң айтып болғанда кім болды десе мен айта алмаймын бірақ ана екеу адамды мен точно айтып бере аламын да потому что мен көргенмін да ол нәрсені ше а біздікі адамдарда ниетте вообще вопрос жоқ бірақ осы неге келген кезде осы поддержка бұл бұның наоборот түрлері бар ғой мысалы үшін жаңағы түрлері болады өткенде мынандай болды да екі туысқаным сөйлесіп жатыр енді психолог екен біледі бір реттен кейін бір әңгіме болды сосын бір жігіт ара қасындағы бір жігіт өзінің кішкентай кезіндегі алғашқы психологияға сенбейді екен бір рет болған деп айта бастады бір кішігірім әке шешесі бір мықты бір жарыстан орын алған кезде қатты қуанбай қалған екен бұл қуанады деп қуанбай қалған соны күткен екен соны бөлісті әшейін ана жігіт қасында енді бауыр ғой енді екеуі что болды дейсің мен мысалы үшін бүйткен деп ана өзіңді не қыла салды да түсіндің ба айтамын тоқта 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 сонда получается мынаны бұл трагедия ғой ол үшін моментте қара өмірде ондай емес бірақ моментте сол моментте мысалы шынымен де 80 жастағы апаның қайтыс болуы трагедия емес қатты енді былай қарасаң эволюция көп нәрсе түсіндіріп берсек болады қазақстандағы әйелдердің орташа жасы 73 жыл 80 болса мықты екен деп айтып берсек болады бірақ факт что азекеңе ол трагедия в данный момент иә там факт что маған трагедия такеңе трагедия
бірақ анау жігіттің сол несі осында көр сол кездегі айтып отқан нәрсесі оған өте маңызды оған трагедия иә анау айтады ештеңкесі жоқ қой ме вообще бір сағашта ғой деп анау ананы алды да не құнсыздандырып қызық емес қылып қойды ананы как будто ананың трагедиясы бір онша емес трагедия сияқты да мен апам алпыс өлген деген сияқты болды ештеңкесі жоқ сен апаң той ғой сенікі деген сияқты не деген анау қара бұны біз енді яркий пример болғаннан кейін шығып қалды ғой бірақ бұның нелері көп иә последствиялар последствиялар нелер көп варианттар көп анау жаңағы ажырасқан деген бүйтеді маған айтады тура сол тема шыққан кезде в итоге ажырасқан жоқ қосылды қателеспесем білмеймін да енді қатты неғылған жоқпын да ажырасып жатқан кезде ана поддержка берген кезде ештеңкесі жоқ басқа байға тиіп аласың деген әңгіме айтады дейді ғой түсің ба жассың ғой ештеңкесі жоқ деген сияқты ше әп әдемісің иә әп әдемісің деген анау бұл потому что қараңыз негізі менде выпускная квалификация на работу деген бар біз диплом алған кезде сіздің тақырыбыңыз қандай еді менің тақырыбым ана именно осы эмоция ғой кризистен шығу деген ше кризистердің түрлері бар горевание деген бар қайғыру деген тақырып отдельно бөлек тақырып бар қайғыру деген целый модуль ғой үлкен модуль қайғыру деген ше психологияда эмоцияның ішінен ше мысалы үшін білесіз ба бала адам өледі ғой ол қайғыру естественно да бірақ қараңыз ажырасу ажырасу бір парадан бір жігіттен екінші жігітке махаббат ауыстырған кезде сол да даже может быть бір қаладан бір қалаға ауысу даже андай мысалы үшін қарап отырсаңыз мысалы үшін нені қыз ұзату бір ортадан екінші ортаға бардың байқасаңыздар мектеп бітірген кезде анау не деген эмоция анау иә өткен жиырма жылға барып келдік анау он еті екен жылағаны мына жақта бар ғой қара қара бұның бәрі қайғыру деген не ол бір нәрсе кетеді бір эпоха соған сен қимайсың ол нормально біздікілер қайғыру деген өлімі қаласы еді ғой негізі бір парадан екінші параға кетеді ғой иә мысалы үшін ажырасып жатырмын бір парадан екінші парадан деген сол ол не ол психика үшін ол өліммен бірдей өйткені сенің үйреніп қалған әдебің әдетің сенің тәртібің бұзылады мектепте негізі былай қарасаң қызық қой универге барған негізі ше бірақ сен үйреніп қалған мен өткенде барып динара жетібаева деген одноклассницам болған сол екеуміз төрт жыл бірге отырамыз қасымызда ше өткенде үйреніп қалды бірке келдік әдет дегендей қасыма отырған ғой екеуміз ше ол үйреніп қалғансың да потому что сол төрт жыл бірге оқысаң отырсы енді хочешь не хочешь үйреніп қаласың ғой енді түсіндің ғой сен әдетің кетеді да ана әдебің кетеді тәртібің кетеді ше аяқта ше и адам естественно психика қараңыз мида ол білесің ба не деген тәртіптің бұзылуы ол қауіп деген сөз не үшін адам бітіргенде неге кетеді потому что әлі тәртіп орналаспаған адам кімнің кім екенін білмейді кім қалай схема шешім қабылданатынын білмейді бұл жерде қалай өзін ұстау керек екенін білмейді да үйреніп қалған өзінің ортасы кетеді түсініңіз ба сөйтеді адам қайғырады и бұл любой осы нәрсе негізі ол қайғыру бизнесті жоғалту ол да қайғыру негізі оны объяснить ете салуға болмайды оны психика үшін екеуі үшеуі бәрі бірдей эмоция а бізде оның орнына ештеңкесі жоқ ниша қойшы деп а ол уақытта ол махаббатын салған шығар ол нишаға үміті болған шығар ол нишадан ол дұрыс па ол деген бір может білмеймін құдайдың алдында бір ант бер білмейсің ғой не болғанын ше аласың да ештеңкесі жоқ бір күні үй келсем машинаға кірсем өзі айсұлтан бесте ма сондай ең реп жылап отыр айсұлтан мына жақта машинада мамам қасында енді апасы ғой енді енді ол айсұлтан үлкен немере болғаннан кейін енді сол жақта жүреді маманың қасына келдім е бала қойшы балам енді ештеңкесі жоқ соған бола не қыласың ба деп сөйтсе машинада неден айтады үйде несін жоғалтып айтады ойыншығын сындырып алыпты енді бір бала ойнаған сындырған ғой сөйтіп айтамын да келдім да айсұлтан кезім жылағың келіп тұр ма жылағың иә дейді жыла дедім ғой ең ірі отырып айтамын мама деймін да қараңыз ол сіз үшін ойыншық бірақ мынау үшін целый әлем ол тура сол тура сол мынау үшін нереально әлем ол түсініп отырсыз ба ол кәдімгі сіз білмеймін қалай жылайтын едіңіз мысалы үшін подружкаңыз қайтыс болып жылайтын ба едіңіз бұның подружкасы ол енді бұның досы бұның машина деген ше бізде сондай болғаннан кейін біз ана балалардың эмоциясы бар ғой иә пах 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 ана жерде газ істептесің бала ойланып қалды еще мына дәкеңде не бар ғой үлкен адам жақсы сіздер үлкенсіздер уже ойланасың так қалай істеймін мұнда деші ана балада вообще не жоқ мнение жоқ қой мынау эмоциям дұрыс па дұрыс емес па бұл эмоциясына сомневаться бір кезде ойлайды значит эмоцияны көрсетпеу керек идея керек қой ана балаға содан кейін ол эмоция шығара алмайды зоб болып ауырады рак болып ауырады язва болады сонымен анау бала келеді инсулин высокий неге а бізде из за того что өзіміз эмоция хотя қара
проблема кімде? Біздеміз. Дегенде проблема жоқ қой. Бұқай қырбатыр қой. Менде қой, мен көтерем айтқан оны пүржен. Түсінді қой, сондықтан да жаңаға сіздің сұрағыңызға жауап ретінде қой. Біздің қалай проживать етеміз, ол бөлік вопрос. Бірақ біздің орта, то есть біз соған не қылатын. Жұмысымыз просто бар болған орай, қасында болушы. Өткенде мен Нұржан бауырым не болды? Некесін қиды. Мен қатысқан некедегі ең активностім төмен болған қатысу болды. Мен бірақ бардым, келдім, сыйлығын бердім, кеттім. Бірақ бар ғой, мен қатысқан некелердің ішіндегі ең эмоционалды кері байланыс Нұржаннан келді ғой. Ұстазым, рахмет, не деген сөздер. Сонда біз мен істеген радиацияға дай, мен просто барып қасында от болып кеттім болды. Мен ішімен ортақпын, қайғың ортақпын, қуанышың ортақпын. Ал баяғыда барсам, анақта бар, пиколысты жүргізіп, ананың қуанышын өзіңі тартып, өзің центр внимания болып кетесің дедің өтсің ба? Қара, қазалайыз ба, қатысып қайттың, бірақ ол жүрдегі бәлкі де адамдар бүйті ойлақ болды, қайғыға ортақ боламай жатыр, қуанышқа ортақ боламай жоқ. Қайғыға ортақ боламаған адам қуанышқа ортақ боламайды. Қуанышына ортақ боламаған адам қайғыға ортақ боламайды. Мен өткенде айтайын сізге, ақыры басылып отыр ғой, айта берейік. Өткенде бір жақын бауырымыз, айтайыншы, айта берейінші, Руслан Бердинов өткен сандық ресторанынан сол проектісі қойды, ашылды. Не деген әдемі анау ресторан. Астанадағы сандық бар ғой, не деген әдемі. Көрініп тұр, айтамын, Русеке, мен қанша ақша кетеген санай мәтін бақты деймін ғой, не деген ақша салынған. То есть инвестиция, ақша қойшы, не деген еңбек, махаббат, кілемдері қандай, тамақтары қандай, ыдысы қандай, нені жаңа открытие істеді, өте сау вкусы, мен ойладым, мен 100 миллион өткен шығар дедім, мен қанша неге открытие істеді, сөйтіп аз кетті ғой, сөйтіп ойым деп кеттім, бірақ қараңыз, шынмен мощныйда, и байқаймын, мен шынмен бар ғой, Русекем үшін қуанып тұрмын өзім. Абайда қандай еді, сырттан қуанып тұрмын. Бірақ іштей андай ғой, во-первых, қуансаң как будто көрмеген сияқты, соны сезім болып тұрады. Білдірсең как будто бір слабый болып қалған сияқты. Айтпесе Русекең бөлек, мен бөлек қой, Русекең қанша ол проектің қазір енді депутат болғаннан кейін одан активті қатысы жоқ қой. Бірақ енді махаббатын берген ғой ол проектке басынан бастап. И мен содан бір байқадым да, мен адамға как то Дәкеңнің историясы маған не болды, талшық болды. Содан бастап мен байқаймын, мен адам үшін қуанамыншы, баяғыда бар ғой, қуанса андай болып сөз бөлесің. Айта беріңіз. Қуана алғанда қалай эмоцияңыз көрсетесіз? Қалай көрсеткен? Вот қалай көрсің, қалай? Мысалы, қуаныш болып отыр, иә? Мысалы үшін қараңыз. Дұрыс қуана алу. Жоқ, мысалы үшін қараңыз. Мысалы үшін дұрыс. Страшно, иә? Ал қайғырушы ол понятно дейді. Қайғыру бөлек, мына қуану темасы. Бірақ екеуі бір жамағат. Қара, екеуі бір жамағат. Қара, эмоция ғой. Иә. Екеуі бір жамағат, ше? Жоқ, андай ғой, қарашы. Сен қуанбасаң, қуанамайсың ғой, болды. Вот сен қуанып тұрған жоқсың, мен мысалы үшін Русекенге бір грамм өтірік айтқан жоқпын. Не сезіп тұрып, соны айттым. Эмоцияларым тық болды, иә, қуанғанда. Мә, қатты қуанып тұрмын, қуанышымда деген сияқты жаңағы. Жоқ, айта бер, қуанып қатты айта алмасаң, не айтатынын білмей тұрмын. Тілім байланып қалса, тілім байланып қалыпты ғой, айтшы. Вот как есть, айтшы, ана жерде не кірсе? Сезіну. Иә, сен анау біздікілер проблема в том, что өзінің сезімі не уверенный ғой жаңағы айсұлтанға деген сияқты. Мен сезімім жоқ, біртүрлі сезініп тұрмын. Орынсыз сезініп тұрмын дейді өзінің сезіміне сұрағы бар бұның. Қазір айтсам бұл сезімді, кажется, бір түрлі болып қалады. Бір түрлі емес. Тағы бір мысал айтайын. Бұған байланысты мен қатты үйреніс болдым. Менде де мықты бір мысал бар. Сіз деген не? Айта бер, айта бер. Өткенде как раз жаңа Оразбектің тойында ше, есіңізде ма? Мен сол кезде қатты өзіме өте мықты инсайт алдым да. Как раз Оразбектің тойы болатын күні есіңізде ғой. Өстіп келе саламыз ғой біз. Жұмысқа өстіп келдік. Жұмыстан кейін той болатынын білеміз да. Байқамай қалғанбыз. И сөйтіп өстіп жүрмін, и как раз қуанышымызда офисқа келді, бір вебинар түсірдік па, не істедік? Бір нәрсе болды, и артынша өстіп тойға кетуіміз керек болды. И қуанышымызда келді, бүгін тойға бармайсыңдар ма, не Оразбектің тойы ғой дейді. И мен түк есімнен шығып кеткен да, бүгін хотя Оразбек маған жіберген да, Орекенш, мынандай күні, мынанша сағатта, бүйтті сөйтті. И сосын алдында подкастты көрмей ғой, алдындағы подкаст жоспарлы деген подкаст. И сол кезде андай ойлап отырмын да, бүйтіп ладно, киім алып келген жоқпын ғой, бармақ қоя саламын деген сияқты бүйтіп отырмын да. И че-то қуаныш мырза соны бөлісті бұл еще. Иә, бөлістім мен, бармайтын сияқтымын деген сияқты өстіп, и қарасам менде четкий бір ответ бар да, не үшін бармайтынымды. Біріншіден ұмытып кеттім, киім келген жоқпын, анау мынау.
Үйтіп айтпайды ғой, бір басады, менде разбор бар дейді қазір. Иә, разбор бар дейді еще. Разбор оқып боласың ғой, мен сол уақытқа ше. Бесінде дейді. Немесе, полностью. Сосын қуанышымызға бір мен күшті нәрсе айтты жаңағыдай ше, и сол тік кеткізіп бір есікті. Айта алмайсың, боқтамасам айта беріңіз, боқтамаған болсам айта беріңіз. Жоқ, именно жаңағы сөз айтты, то есть басқа біреудің қуанышында ортақ бола алмаған, қайғысында ортақ бола алмайды ғой дейді. И мен сол кезде жаңағы қайғы нем бәрі бітіп басымнан өтті ғой. И сол кезде тақ ете қалды да отырып алдым да барып жеке кетіп қалдым да бір 10 минут өзім отырып ойландым да. Сөйтсем мынандай да шынымен соңғы 5 жылда мен жаңағы балам ауырып жатыр анау мынау любой андай қуаныштардан сыртта қалып кеткен ғой. Запрет беріп қойған. Запрет беріп тастаған ғой өзіме. Мен қазір барып қуансам мына жақта балам ауырып жатыр қалай мен қуанып жүремін. Қуана алмаймын нифига ортақ бола алмаймын. Сол үшін любой тойлардың бәрінен қойып тастаған ғой мен ше бүйтіп бармаймын осындай болып жатыр. Екіншіден ол тойға барған кезде де енді кішігірім енді апару керексің ғой ақша неш. И менде қазір ол жаққа кеткен ақшаны одан айтып баламның еміне жұмсамайын ба деген іштей бір сезім бар да. А хотя қазір балам жоқ бірақ ол сезім қалып кеткен да менде ше. Қазір басым. Обновление болмаған иә? Обновление болмаған ғой ана iOS апдейт жасалмаған да бүйтіп. Тура сол сияқты. И анақта бүйтіп жаңағы айтқан сияқты напряжение 10 минут отырдым не үшін қалай бүйтіп. И осы ойлар шығып жатыр да. А осы уақытқа дейін любой нені причина білемін ғой. Балам ауырып жатыр. Еще андай да. Мен ана жақта қалай қуанып ақша жаратам, а вдруг өйткені андай балам да андай да. Біртінде ауыра салу мүмкін иә? Түш көрсе болды, уже бітті сразу неден инфекционныйдан бірақ шығасың. Жөтелсе болды сразу 200 мың. Түш көрсе болды 50 мың, жөтелсе 200 мың ғой. И менде анандай қорқыныш қалып кеткен қазір мен ана жақта андай тойлап жүрген кезде үйде бір нәрсе болып қалуы мүмкін, ақшаны қайтарып берсем одан қайта мынаны бермеймін ба деген. Ол интеграция жасалған, а балам өткен дүниеден өткеннен кейін ол апдейт жасалмаған да. И жаңа бүйтіп отырмын жаман ауыр болып жатыр ғой, жаман ауыр болып жатыр кәдімгідей. И сол кезде түсіндім да білейін қазір осы 5 жылда өте көп қуаныштардан шетте қалып кеткенмін, себебі болды. Бірақ қазір ол себеп жоқ қой деймін да. И сен қуанышымызға кеттік тойға дедім ғой. То есть осы киім ба? Осы киім. Не бар сонымен? Не бар сонымен? Мәселе киімде емес. Мәселе киімде емес вообще. Орыс жоқ киім соған тұр ғой. Мә сол кезде ең андай өкінбей келген тойларым біреуі сол шығар қуаныш. Не деген қуаныш анау иә? Жаман қуаныш. Мен ана орекең түрін көріп өзім қуанып кеттім ғой. Бізді көргеннен қуанғанын көрсеңіз ойласаңызшы сіз жұмыстағы бастығыңыз келіп тұр, бастығыңыздың қасындағы командасы келіп тұр, бәрі келіп. Яғни қуанышты көргеннен өзім полностью дедім. Мен балам үйге келіп қуанбайтын шығар біз көрген кезде шындай да кәдімгідей қуанып тұр. Еще біз орекең қандай ғой? Эмоциясын көрсетемін ба? О, проживать етеді ана. О да, проблема жоқ қой несін көрсетуден ше. Проживать етеді ана эмоциясы. То есть өте маңызды нәрсе, қарашы, өте маңызды нәрсе. Дан түсініп отырады қара. Эмоция деген бізде мен өзім байқағанмын 2 жылда тастап шыққан жоқ қой. Аңма жиналып қапты өткен айтқандай. Барып өзіңе айта берсін дейді. Не қылып қалаға қатарға сөйлеп кеттім. Жалпы қаш тақшыдай. Нормал нағыз сияқты жүрмей. Про 15 подкаст осында енді пока сөйлеп жүрмей. Нағасы бар енді. Ағам мақсат. Мына бізде неде өмірге байланыс бар да мысалы үшін. Бинарное мышление деген бар. Бинарное мышление андай. Бір ноль ғой бинарный деген ше. Мына или өмір жақсы, или жаман. Мысалы үшін азамат или красавчик, или ол сорлы. Тайыр или мықты эксперт, или ешек. То есть как бы ортада андай түсінің ғой, или да, да, нет, да, нет андай. Ортада палитра жоқ. Амбивалентность деген бар. Амбивалентность деген ол мынау жағда бар, мына жағда бар. Көп адамдар байқаймын мысалы үшін әкесінің андай бар. Әкесіне шаң жолатпайды. Бұл да бинарное мышление. Біреуі бар менің әкем вообще сорлы дейді. Бұл да бинарное мышление. Менің әкем негізі андай да действительно творческий адам енді одан көп енді любой саған подарок берер еді. Ақын тамада тамада ол бияқтан неше түрлі нежданчик приколдар деп тастап кетті түсінбей қалуы мүмкінсің да андай бір не вопрос бар. Бірақ мен бабам қатты жақсы көремін шын барып сол уақытта бірінші мамам тұр мен мамам деген айттым ғой өзі арғы фамилиясы Найманова болсын не деген суровость болып қалады. Бірақ мен мамамды қатты жақсы көремін. Неге? Потому что екеуі де бар. Ол амбивалентность деген ше. Тура солай біз енді өмірге ізгі атып тұрсыз ба? Көп адамдар өмірім тек қана қуанышта тұрсын.
постоянно емтиханға бес алайын, жұмысым мықты болсын, әрқайсы бірінші болайын, әрқайсы бала мен лицеге түсіп кетсін, жарысқа барғанда бірінші орын алсын деген әңгіме бар. А мына жағын қабылдамай тұрсың осы ма? Сол кезде сенде, мысалы үшін мен айттым ғой қазір мамамды, папамды бар ғой. Мен алдында да жақсы көремін, өйткені менде андай болады, андай бар. Идеализация или демонизация деген бар. Или супер мықты, или супер жаман. Менде мамамда идеализация болды, мамамды и так мен жақсы көремін деп ойлайтын. Сөйтем ол жақсы көру емес екен ғой, олай шейін зависимость екен да. Қазір мамамды жақсы көремін деп сөйтем, мен бүкіл өткенде кеше бір түрлі әңгіме болып отыр, шыдап бердім, қалай болдым деп нормально. Мама да ананы деп кейін дархан таң қалады да, братан сен мұндай әңгіме ұнамаушы едің ғой деп, потому что мама маған қызық қазір. И ішімен поделка емес та. Тура сол сияқты бізде өмірге амбивалентный взгляд болса, амбивалентный не ол? Қызығы мен шыжығы. Иә, емтиханға балаң түспей қалады. Қайғы, ну давай қайғырақ бірген құрсын енді. Түспей қалса, а бидет аналар түсінбе? Іштеңге іш жоқ, не ол сауған бола қайғырып дейді. Е, қайғырып отыр балаға құрсын. Түсінбе? Түс ана өмірге жаңа сияқты ғой. Бір түрлі взгляд. И ол қалай ең қызығы? Адам былай бола алмайды. Қуанады, бірақ қайғырамайды, болмайды қыз, онда болмайды адам. Екеуі бір платформа ғой. Иә, біреуіне ұша алмайсың. Газ жанса, ол суды да қайнатады, қазанды да қайнатады. Ол разница жоқ қой, осы отан тұр болды ғой, түсінің бе? Эмоция болса, ол қайғырасында да ортақ болады. Эмоциясымен контакт болатын болса. Ол қуанышта да не болады да? Жаңағы ортақ болады. Сондықтан бізде жаңағы қайғыға ортақ болу, ол қуанышқа ортақ болу екеуі бір платформа да. И мен өзім байқағаным, шынымен де, как только сен өзің эмоциямен более менее контакт құра бастадың, ал біздің қоғамда эмоция деген андай жерде отырсың ба, не болды бір әйелдер құсап деген әңгіме анау, как будто бір слабый сияқты қылып жіберген да. Ең қызығы еще кішкентай кезде мысалы тура сол нәрсені мысалы жаңағы лицейге нишке түсу керек или там ойыншық киім деген сияқты соның важностін маңыздылығын өздері интегрировать етіп тастайды ғой. Сосын ол нәрсе болмай қалып балада или там условно жаңағы ойыншық сындырып қойды да, бірақ ана ойыншық алып берген кезде баланың эмоциясын көргіміз келеді да, е қуансайшы деген сияқты, қуанбаса біртүрлі ғой, біз ренжиміз да, алып беріп жатырмын қуансайшы деген сияқты. Қуануын ол ойыншықпен или немен интегрировать етуін қалаймыз да, а бірақ ертең болмай қалып оны жоғалтқан кезде, қайғырған кезде оны жаңағы не болды деген сияқты не қылмаймыз да. Қалай не деген ой айтты, мықты идея айтты. Тура мысалы ана не қазір жаңа есіме түсті, қонышы алдында декабрьде бізде ретрит болды Хилтонда, сол кезде как раз мысалы уборныйға кірдім, қолым жуып жатсам, тура соседний бір үлкен залда утренник болып жатқан кішкентайлар да. И бір кішкентай қыз папасымен кірді да, көлігін жыртып қойыпты ана жақта. Видимо, ана көлік өте бір құнды, ол қыз үшін да, кішкентай қыз ғой, садик мектепте, садиктегі скорее всего. Өте құнды қыз, ана қыз өкіріп жылап жатыр да бүйтіп ше. И мен бүйтіп қасында неғып тұрмын ғой, қолым жоқ, неғып анау әкесі жер жебіріне жетіп жатыр ғой, не болды, көлік қой, бұл всего лишь это же, че ты плачешь, бір нәрсе деген сияқты ше. И мен бүйтіп отырмын да, ема андай ой келді да, то есть ол көлік ол қыз үшін целый бір әлем болып тұр ғой моментте ше. И ол әлемінен айырылып қалды, и скорее всего ол әлемді құнды қылған сен ғой ана қызға ше. Потому что алып берген кезде мотивация беріп, иә мотивация беріп, қара жаңағыдай ғой, кигіземізді үйде ар жүр бері жүр, кәні күшті әдемі екен деп, иә әдемі, ол күштілігін құндылығын интегрировать етеміз да балаға, бірақ оны жоғалған кезде қайғыруына мүмкіншілік бермейміз да, всего лишь осы ғой деген сияқты. То есть вообще бычынша ана бала шизофреник болмай ма, и түсінікті, шизофреник болмай ма да, қуып кетпеді ғой так, бұл сонымен не болды бұл дейді ғой. Иә бізде білесің ба, кім өткенде жалпы орыс халқы жалпы құдайға не ғой, құдаймен контактылары бір қалай деп айтса своеобразный деп айтады ше, жалпы дін ретінде ше, не үшін дегенде бір неғы физиолог білесің не дейді, билет қара дейді. Бізде енді құдай более интегрированный ғой енді өмірімізде ше, айтады да бірген бір ата бар деп айтады, сақалы бар, ақ несі бар, саған айтсаң подарок береді дейді, оған аяз ата дейді, түсінің ба, бұл бала аяз атаға жаман сенеді одан кейін дейді. Сосын өскелең айтады аяз ата өтірік деп, одан кейін тағы басқа образ шығады дейді, бір адам бар, олар құдай деп естеді ғой, жаңағы ата бар, сақалы, фильмдерді көрсең де болады, сақалы бар, айтқан тілегіңді орындайды жақсы болсаң, конечно өтірік, бір рет көңіл ауыспаған ғой, түсінің ба, аяз ата да ше,
Екінші аязатаға сен бейтін дейсіз. Ана аязаты, ана аттары бөлек, бірақ заты бұрып тұр ғой. Образ. Образ, образ бір ғой, түсінсің ба? Қандай құдай ғой, сам мен естай қалды, потому что бір сеніп алдам қағанда ол түсінің ба? Сол сияқты ғой, бізде ішімен маңыздылығын беріп қойды ана бір тақырыпта. Онда сен ЕНТ-ға маңызды ақыры қайғыртпайтын болсаң, онда маңыздылығын берме онда басында. Ана ЕНТ-ың маңызды, зат та болсын деп отыр. Суицид құрсын бет олақ қазір ЕНТ-ның периоды ғой. Онда көп бауырларымызға айтамыз енді, жастар көріп отырса, ЕНТ-ді. Ішімен ЕНТ қазір сен үшін маңызды, супер, вообще білем. Действительно, может быть, алғаннан кейін зат та болсын қайғырғанға жаңағы кейбір адамдар болады жаңағыдай. Өзің қинағысы келетін шығар, может, жаңағыдай не қылғысы келетін шығар, түсініп тұрмын. Действительно маңызды, мен вообще нем жоқ. Ана онша емес деп айтқым келмейді, бірақ мынаны түсіну алу керек та. Бұл шынымен қазіргі периоды саған маңызды. Кейінгі периоды саған маңызды болмай қалады негізі. Мысалы үшін жаңағы бұл не болса, бірінші кластағы, бесінші кластағы там сенің сол кездегі махаббатың болған шығар, может быть, не болған шығар, маңызды еді. Қазір қарасаң күлесің ғой. Сол сияқты ЕНТ-ға қазір түспей қалсаң, түсініп тұрмын қазір не қылмайтынды, бірақ кейін соғанда не қыласың да, сонда айтып қазір бауырлама айтсаң. Түссең де жақсы, түспесең де жақсы десеңізші. Мен шынымен бар ғой, ЕНТ-ға түспей қалып, өмірі онша емес болған адам көрген жоқпын, бар ма сонда? Жоқ, андайларды көрген мен. Жоқ. Болашақты бітіріп кеп депрессовать етіп жүр. Ой, қара, мен қазір не қылмай саладан ұрсап жамандамай қойды. Жоқ, көп те ондайлар. Жоқ, болашақта бітіріп келіп, жұмыс таппай депрессовать еткен онша емес та, жұмыс болашақ бітірмей, универді бітірмей, ештеңе білімі болмай, жұмыс таппай қайғырған нормально деген әңгіме жоқ па? Екеуі де қайғырған. Жоқ, Алексей түсіндіріп жатқан ба? Көрдің қара, сіз анаған қазір пайда шығаруыңыз керек болсаңыз да, керек жоқ. Көрдің ба? Құнсыздандырып бір өзіше. То есть бұл керек емес та, біздікі ортақ болу шынымен де. То есть оны басу емес. Мен қазір сізге үйреніп қалған паттерн осы көп адамдар шынау. Анаға поддержка бергісі келеді да, қарашы, сенің ең мықты поддержкаң просто қасында болды. Вот суть осы. Айтпай қой ештеңке. Хорошо. Мен жай Дамир мырзаны айтқан есіме түсіп отыр. Ойыммен бөлісіп кетейінші. Дамир мырза қайғысына қатысты айтып отыр ғой. Менде кәсіппен 2012 жылдары айналысып жүрген кезде тура бір сондай эмоция болды. 5 жыл ешқайда бармау. Қыдырмау. Өйткені қазір мен кәсібім жасап алайын. Бір екі рет инвестормен жұмыс істеп көрдім, оның ақшасы бар. Қалай мен мына жақта жұмысым жүрмей жатқан кезде қыдырып жүремін. Қалай мен біреудің ақшасын алып, иә, негізі қатысы жоқ мысалы, сіздің тойыңыз болып отыр, оның инвестордың вообще қатысы жоқ қой мысалға ше. Қалай мен барамын деген сияқты, сол өзімді бір запрет берген периодтар өте көп болды да, мысалы мүмкін қазір тура солай бір кәсіпкерлерде сондай болып жүруі мүмкін ғой. Осындай бір эмоцияларды ажыратып алу. Жұмыста жұмысқа бөл, демалатын кезде демалу керек. Анау неде? Эмоциональный интеллект деген бар да. Максимально түсініксіз сөздер бар ғой бізде. КАЗДЕФ, КАДЗЕН, қаржылық сауаттылық деген бәрі-бір жамағат ол, эмоциональный интеллект деген бір. Максимально түсінбейсің ол не екенінші? Эмоциональный интеллект деген бірінші интеллект деген сөз білім, эмоциональный ақыл деп айтасың, интеллект деген ақыл ғой, эмоциональный сана дейші. Кез келген бір ақыл болу үшін адамда білім болу керек та, литерсі дейді ғой ағылшынша, орысшасы грамотность, қазақшасы қалай болады? Сауаттылық. Сауаттылық. Бізде ең бірінші эмоционалды интеллектті қоя тұр еді, эмоционалды сананы қоя тұр еді. Эмоционалды сауаттылық. Эмоционалды сауаттылық керек. Эмоционалды сауаттылық деген не ол? Қандай эмоциялардың түрлері бар бізде? Міне. Бізде эмоцияның түрін біліп ажырата алмайды ғой. Бір түрлі деген жақсы, қара, жақсы деген эмоция болмайды. Жақсы деген ол баға. Нормаль деген қалай өзің сезініп тұрсың дегенде, нормаль деген сөз болмайды. Нормаль деген ол баға. Қандай нормаль сезініп сезіп тұрсың? Қуанып тұрмын, қайғырып тұрмын, ашуланып тұрмын, кінәлі сезініп тұрмын. Сезініп тұрмын. Иә, оны үш нәрсе бар. Бірінші, ең бірінші бұл жердегі сенің эмоциональный сауаттылығыңның белгісі мынау. Біріншісі, не сезініп тұрып ажырата аласың? Бір түрлі деген сезім жоқ айтасың. Кінәлі сезініп, хотя бы денең нері тұр деп айта аласың. Біріншісі. Екіншісі, бұны вербализация айта аласың. Мен қазір қорқып тұрмын. Үшіншісі, соны көрсетесің. Көрсету деген сөз айтқанын көрсеткен негізі. Мысалы үшін келіп, дәкенге мен шынымен де жаман болып қайғырып тұрмын ғой, менде мен көремін, менің жұмысым просто қасынан тұрмын болды. Кейде айтып қажет жоқ. Ол көрініп тұрады өз халінен ше. Қуансам тура сондай. Мысалы жаңағы кеше мен Руслан мырзаның ресторанын көріп айттым, не деген ресторан, қуанып тұрмын ба? Қуанып тұрмын, айттым, и все, құшақтайсың, айтасың, сторис түсіргің келеді ше. Мысалы үшін бұның бәрі экспрессия да. Осы үшеуі болғанда эмоционалдық сауаттылық, эмоционалдық интеллекттің жартысы деп айтайыншы. Қайтадан айтайыншы. Біріншісі қуанышымыз, біріншісі не? Дифференциация дейді. Не сезіп тұрғаныңды бірінші. Идентификация. Сезесің. Иә, көресің, не сезіп тұрсың. Бірінші денеңде айтсаң болады, нервіңде сезіп тұрсың деп айтсаң болады.
Бірінші сезім ұстап аласың, жылайдың денеде. Қай жерде екен? Қай жерде екен? Екіншісі вербализация айтасың бұны екен. Бір түрлі деген сезім жоқ қайтамын. Біреуге айту ма, или өзіңе де айтсаң ба? Ашқарыласың. Обычно адам жынды емес, айнаға айта алмайды ғой. Сол үшін бір адам береді сізді. Кем-то можно быть только с кем-то деген бар да, психология. Үшіншісі, оны экспрессия. Қайтадан айтайын, экспрессия бар, жыртылып күлу емес, ондай емес. Экспрессия деген сол сезімді қазір не істегің келеді. Кейбір кезде құшақтағың келеді, кетіп қалғың келеді, кейбір кезде деген құсап, жалғызын отырғың келеді. Бұл экспрессия. Сол осы үшеуі проживание. Жаңа айтып отырсаң, қалай проживать керек депші. Осы үшеуі проживание. Шынымен жаңағы бүгінгі кезде айтқан кезде қайғырып тұр ғой. Қайғырып тұрмын не үшін? И все, сезіп тұрсың ба? Айт, не үшін қайғырып тұрсың? Вот енді істеймін, қалай жаңа анау бір. Айт, не үшін қайғырып тұрсың? Сен айт, қайтадан айтайын, әдетте бұған адам керек. Адам жынды емес қой, өзінен өзі келіп сенаға сөйлесетін. Шай шу. Иә. Бүгін енді эмоция тағы әдемі болды. Мощный ашылды ау деп ойлаймын. Керемет ашылды. Бір-бір қорытындылап жүрсек бола ма? Қорытындылайық. Дамир Мырзадан бастасақ. Қонақ қой. Тәке. Өз ойыңыз, просто қысқаша болсаң бір тез айтсаңыз, мысалы осындай жаңа қайғы, қуаныш кезінде қалай поддержка беру керек, немесе бермеу керек? Менің ойымша, бірінші очередь ең басты неде айтқан сияқты, мен анау не деш, институтта шығаншымызда есіңізде ма, анау психологтар психологияда да айтады, бізде іш нәрсе болмаса да, бірақ нәрсеге сүйеніп, адамдарға жақсы көмектесе аламыз, бұл этика дейді да. То есть этика наше все деген бір девиз бар да психологияда. И менің ойымша, бұл тек қана психологтар емес, жалпы адамзатқа керек бір нәрсе да, то есть біреуге көңіл айт, біреудің қуанышымен бөліс, біреуге бір нәрсе переговор, любой нәрседе бірінші очередь просто оны жеткізудің моделін, методикасын, просто соның этикасын кез келген неде білетін болсақ, скорее всего, өте ең үлкен прогресс сол шығар. 80% проблема болмайды дейді өмірде, иә? 80% потому что этика шынымен наше все деген ол рас ше, жеткізуде эмоциямыз. Екінші нәрсе жаңағы эмоциямызды сезіне алу. Ана, мен қосып өтсем бола ма, сезіну мен түсіну ше. Ең үлкен инсайттарым осы жаңа баламен болған оқиғада. Ең үлкен инсайттарым білесі осы түсіну мен сезіну ше, разница. Потому что мен енді андай көп разбор жасап жүрік, бүйтіп жүрік, сөйтіп жүрік, эмоцияны түсіну, андай түсіну деген процеске қатты бүйтіп кіргем ғой. И сөйтіп ана баланы жерлеп отырған кезде, эмоция қайдан келді, не болды? Эмоция қайдан келді? Біреуге ойласаңшы, 500-ден аса адамға разбор жасап жүрік қой. Қайдан келді, біреуге андай әрқайсын бүйтіп түсінуге тырысасың да. И ана жерде мен баланды ана жерлеп отырған кезде, енді өзім түстім да. И жерлеп отырған кезде түсінбей отырдым да, бір нәрсе қайнап жатыр. Ішім алайдылай, бытшыт болып жатыр да. И түсінбей отырдым не. И мен бүйтіп ана жерде түсінгім келіп отыр да, мен не сезіп тұрмын, несі қандай сезім, бытшыт болып жатыр. И түсінбей сол жерде жабылды да. Екен қуанышымыз айтты, тәке бір не бар, жаңа Санкт-Петербургқа ретритке барып кешеді, өз барып жүрген. И все, бардым, бір ауыз сөз неге алмай. И сол кезде ана Кирилдің сол жерде бір үш күн бойы ненің ең үлкен менде трансформация болған сол жерде бүйтеді да. Наши чувства, наши ощущения не нуждаются в их понимании дейді да, түсінуге. Они нуждаются, чтобы просто их ощущали дейді да, сезіну керек. Сезімдеріміз түсінуді қажет етпейді. Оны сезінуді ма? Просто сезіну керек. И ол не обязательно андай қатты бүйтіп сезімі түсіну ше, потому что айтады да, түсіну деген біздің миымызбен, а ол біздің миымыз біздің өмір сүру жасымызбен шектеулі дейді да. А сезім ол шынымен шексіз да ол. Шектеулі шек. И сол кезде сол нәрсені айтқан кезде сенесің ба? Тік кеткен бір жетон түседі ғой. И прям сезем мына арқамнан, мына жақтан бүйтіп бір нәрсе төгіледі ғой бүйтіп. Жеңілдеп қаласың. До такой степени жеңілдеп, жүк 100 килограмм жүк түскен сияқты. И сол кезде қабылдаймын ғой. Балам кетті, болды. Мен бұны сезіндім. Вот сезінем. Вот түсінудің қажеті жоқ. Қандай ауру, қандай ашты, ана ажы дейді ғой. Оны білмеймін, мен түсіндіре алмаймын. Но главное, мен ішімде бар, оны сезінемін да. Осы жеткілікті да. И ол нәрсені мүмкін болғанша жаңағыдай біздің деңгейде бір сөзбен жеткізе алсақ, ең үлкен бір прогресс деп ойлаймын да. Күшті. Сіз мен ауыр айтамын. Мен аяқтан түсінгенім болды, ана кімнің
Пол Экманның зерттеуі бар, эмоция туралы, философия эмоция деген. И ол жерде мынандай нәрсе айтады, окно эмоциональной вместительности дейді. Сенде бір окошко бар, саған қанша сияды, сен соны ғана көрсете аласың. И сен соны қабылдай аласың, басқалардың тарапынан блокировать етіп тастамай ше. Не болды сонша жылап деме. И соны әркім өзінікін кеңейту керек сияқты просто. Андай емес, типа адам мен саған көмектесемін емес. Бізде анау тыңдауды үйретеді ғой всегда коучингте. Бірінші қанша курс қатысасың, бірінші тақырып тыңдау. Сен тыңдай алуың керек дейді. Сен егер не насильственный адам тыңдай алсаң, 70% мәселе өзі ақ шешіледі дейді. И ана жерде бір мынандай случай болды, маған қатты деген бір ханым келді, суицид жасаймын дейді да. Еще түнде жазады маған инстаграмнан, срочно кездесуімді керек, ой азамат мырза бір нәрсе нәрсе. И мен айтқан бағаны айтады, мен оны көтере алмаймын дейді. Сіз маған осыншаға жасаңыз, бірақ сіз жасауыңыз керек дейді. Ойладым, мә, мына кісі сондай уверен, еще басқа қаладан қазір пойызға мінемін де келемін дейді. Ладно, кездестік, мен бүгін кешке суицид жасаймын дейді. Просто мен соның алдында сізбен сөйлесіп кету керекмін дейді. Бұны ешкімге айта алмаймын дейді да. И мен енді адам біріншіден суицидпен жұмыс істемеймін мен, болмайды маған. Ол біріншіден тақырып ондай емес. Иә, коучингте жоқ ол. Мен оны сразу айтуым керек, сен психологқа бар деп ше. Бірақ екіншіден анау сізге ғана айтып тұрмын дейді. Қазір мен ойбай десем, ол бітті ешкімге айтпауы мүмкін да. Сосын мен енді көрейін дедім, сұрақтар сұрап көрейін, не үшін қайдан пайда болды деп, анау сол агрессивті ете бастады да. Андай не деген келіп тұр сонда, бір нәрсе деп анау ше та деп. И мен бұрынғы азамат бүйтіп айтқысы келіп тұр да, ей, қойсайшы деген сияқты, ештеңе жоқ, сенің проблемалар проблема деген сияқты. А бірақ мен біліп тұрмын ғой эмоциясын, и мен қабылдап тұрмын, просто мына сөз ғой. Пәленше ханым деймін, мен сізбенмін, мен сіздің тарапыңыздың язавас деген сөз айтамын ғой, жылап жібереді оны. Айтады ғой, болды маған ештеңе жоқ дейді. Өлмеймін мен, қой уайымдамаңыз дейді, өлмеймін дейді. Бірақ маған мынаны ешкім айтқан жоқ дейді да. Вот жаңағы мен ортақпын, язавас деген сөз болды. И надо решать. Маған мынандай инсайт келді. Енді қайғыда емес шығар, бірақ қуанышта келіп тұрған эмоцияларыңмен бөлісе алу. Қандай эмоция келсін, иә? Шынымен де қуанып тұрмын. Не айтарын білмей тұрмын деген сияқты қайғыға қатысты ана біздің стандартный сөздерді айтуды тоқтату. Той болып жатыр, андай болды, туып ала саласың, жассың ғой, бүйтсің ғой деген сияқты. Шынымен де қайғысымен ортақ бол. Қалай боласың? Қасында отыра аласың ба? Бірге бара аласың ба? Просто таңда қара эмоциясын қасында жүр деген сияқты нәрселер сол жеткілікті ме деген. Мен ана тәкең несі айтсаңшы, жаңағы баламен болған оқиғада осы уақытқа дейін ең андай бір қатты ұнайтын бұрында, но қазір сол кезде бір негативный оттенок окрас пайда болған бір сөз сабыр ет дейді да. Потому что сол кезде менде андай сұрақ болатын да, маған келеді да сабыр ет, сабыр ет дейді да. И мен ішімде басынан бір тепкім келіп тұрады да мен ше, сүйгәлі мен сабыр етуім керек деймін да. И мен баламнан айырылып жатырмын, вот при чем тут сабыр, айтпашы маған деп ішімнен айқайлап тұрады, бірақ сыртынан енді максимально неғым келіп тұрады да. Кейін сезінесің да бүйтіп, сол үшін дұрыс сөз, дұрыс момент, этика маңызды да. Дәкеңе де сол көрген кезде не айтқанымыз есімде жоқ, бірақ ауыр болған сөз. Кім Дарханбыз айтты, сіз Аланиде ма бір жерде көріп қалдым да осылай болды деп түсіндірді да маған. Барып құшақтадым мен, көп сөз айтпадым ау деп ойлаймын мен сол кезде, бірақ шынымен де әлі есімде, қазір айтып жатқан соң қалай қолдарымды білмедім, не айтарымды білмедім, просто барып құшақтадым да дәкем дедім осылай дедім. Бір біздің бір неде психолог болғаннан кейін енді әріптестеріміз болады, сол кезде бір әріптесім айтып еді, бір клиент келді дейді да, келіп бізде психолог негізі андай этика деген андай бар да, психолог ленив дейді. Психолог ленив, он не вмешивается, ол күтеді. Психолог тупой дейді, он за тебя не додумывает. Психолог аморальный, он тебя не осуждает дейді. Осы үш нәрсе бізде үшеуі де жоқ қой, елдерге араласып кетеді, көмектесіп кетеді, сода болды сол шешім айтып салады. Этика сол шешім айтып салады ше. Сол кезде әдетте психоанализде, психологияда бір бөлігі ғой, андай гешельд сондай жақсы, сол үшін мен айтамын ғой, гешельд психоанализ кпт үшеуіне барында, қалғандары жаман деп айтпаймын, қалғандары басқа методика, бірақ үшеуі қатты көмектеседі деп. Қандай білесің ба, андай егер клиент барып сөйлемейінше сөйлемейді білесің ба, сондай этика. Мен ондай емес, аналар деген сондай қатты кетіп қалған. Вот анау сөйлемейді ғой, тишинаны клиент бастамайды ғой, отырмайды, сөйлемейді. Сосын бір айтады, бір әріптесіміз бір келді дейді, бір сеанс үндемейді, болды, ақша төлейді бір сағат, уақыт бітеді кетіп қалады дейді. Екі күн, үшінші, он екі рет келген, вообщем келді отырып кетеді, болды. Сосын он екіден кейін келіп бар ғой, жаңағы полный ақша төлеп отырып келгеннен кейін, он екіншісінде ма он үшіншісінде тұрып, он екіншісі тұрып кетіп бара жатқан кезде, можно вас обнимут деп айтады да жаңағы.
вы мне очень сильно помогли деген. Вот сонда түс. Потому что адамға тыныштық жетті негесе, вы мне просто очень сильно помогли деп айтады. Ештеңе айтпаған. Ештеңе. 12 сеанс отырған, мынада отырған, потому что мынау үндемей отыр деген, енді кімдер аз екен біледі, адамға алдау жүздер көресті. Оң емес ол. Ауру. Өте ауыр. Өте ауыр. Бірген сөйлемейді. Менде рекорд болған, мен 12 сеанс, менде рекорд болған 28 минут, одан кейін барып, мынау қарашаны сөйлеп кетті. Мен сөйлемей өзім басайтын емші негесе. Қаз баяғыдан мысалы андай болады менде ше. Адам келіп мен немде приемде жылап атса, советке беретін. Иә. Периодан деген ғой. Қара бағырсаң әдемі негізі. Жест, забота, жест. Ана самом деле көзін көрсетпеш деген ғой перевод. Қазір менде ау алыс тұрады, жылап атсайды, мен тұр өзің қабыл керек болса. Вот жылай бер. Керек болса бар. Иә, керек болса ан тұр. Керек емес болса жылай бер, проблема жоқ. Бұл біріншісі, екіншісі негізі біз қайғы туралы айтқан сияқты болып тұрмыз бұл подкаст. Негізі түсінгенім біз бүгін бақыт туралы айтып жатырмыз. Неге? Бақыт деген нәрсе бізде тойда айтылып, максималды тоста қалып кететін бір феномен. Ешкім оны қалай өмірде қолдану керек екенін айтпайды. Кейсінше білмейді. Білсе айтатын еді ғой. Бақыт деген бұл сезім. Бақыт деген сезім. Өмірде осы қайғыны немесе қуанышты сезіне алмаған адам бақытты да сезіне алмайды. Біз қайтадан айтайын. Қайғы туралы айтқан сияқты болып отырмыз. Бірақ бүгін біз бақыттың өмірге қалай алып келу керек туралы кішігірім бір лекция болған сияқты. Өйткені бақыт бір сезім, қуаныш сезіне алмаған адам қайғыны сезіне алмайды, қайғыны сезіне алмаған адам қуаныш сезіне алмайды. Жеме-жем бергенде сезіне алмаған адам ол бақытты да сезіне алмайды. Негізі ол бақыт, мен айтайын, 70% адам міне бүгін уже бақытты. Бірақ бақытты емес сияқты сезінеді, неге білесің? Өйткені ол сезінбейді. Бақыт сезінбейді. Оның машинасы басқаларға қарағанда онша емес сияқты болып көрінеді. Оның үйі онша емес сияқты болып жаңағы кім дәкең айтқандай тойға барғысы келіп тұр қара, бірақ көйлегім онша емес, анау онша емес деп өзін түсіндіріп береді. А бірақ ол қуаныш дәкең қара орынбек мырзаның тойында тұр ғой, арасында 8 километр разница болды, міне барады қуанады, қуантады. Бірақ сол 8 километрге бара салуы 15-13 минутта бардық па, 13 минутқа жүре алмайды. Неге? Өйткені ішімен ол момент сезіне алмайды, дәкең оған сезіне алады. Бірақ біздің неміз шынымен де сезіну бұл бақытты сезіну деген сөз. Сондықтан да көп адам бақытты, мұрнының ұшында тұрған бақытты кейде көрмейді емес, көреді бірақ сезіне алмайды. Сол үшін ол онша емес болып көрінеді деп қорытындылайық. Бүгін енді дәкең қонақ береді, мен өзім білемін ғой. Бүйтейік, астына комментарий жазсын, бөліссін. Бүгін енді шынымен эмоционалды ауыр емес, эмоцияға толы бір подкаст болды. Ауыр деп айтпауға эмоциялық подкаст мықты болды. Жазсын. Ең мықты 5 жақсы комментарийға Даймир өзі таңдап алады да. Даймир өзі біраз бұрын жүзімдегі тұрады. Оңай емес, бұл енді квалифицированный, сертифицированный коуч, дипломированный психолог деген аты бар, практикующий психолог. Сіздерге кішігірім өзіңіздің эмоцияларыңызды разбор жасауға мүмкіндік береді. Дәке, 5 таңдап алып, Даймир өзі 5 адамға тегін разбор жасап береді. Бұл әдетте біздің негізгі мамандығымыз бұл бизнеске бағытталған. Бизнеске бағытталған болса, железо бетон ол неғып шығады. Кейбір адамдар өзі эмоциясын түсінбей жатқан болмын. Әсіресе не шағымды ауыстырғым келеді, бизнесім жүрмей қалды, патологқа тіреліп қалдым, әлі бизнесімді запускать ете алмай жатырмын, клиент не болады деген әңгімені айтсаңыз, әдетте бұл жерде біз 100% железо бетонды көмектесетін методика, нейротехниктік бір разбор. Жақ, өмірге байланысты да болған болатын болса, Даймамызда сол теманы көмектеседі. Біздің болған... Бір сұрақ туып тұрмыз. Бұрын өзіңіз психолог болмай тұрып, таныс психологтарыңыз жайлы көп айтатын едіңіз. Соңғы кезде айтпайтыңыз деп. Конкуренция! Болды ғой деймін, күшті болды. Әдем болды. Кайф болды. Тәке мықты жүргіздіңіз бүгін. Не деген жүргізу болды, ә? Ашылды. Әдем болды ма? Әдем ашылды. Тәкең эмоцияны алып шықты.